Ассалаумағалейкум, құрметті көрермендер, сендермен бірге мен Қазмакс. Достар, осы ораза айы құтты болсын, ниеттеріңіз қабыл болсын. Достар, бүгін біз мына үйден бөлек тағы бір үй соғатын боламыз. Мен өзіме солай шештім. Олай болса, біз бүгінгі бөлімде осы жақтарды тазалап, және біз үйдің фундаментін құятын боламыз. Міне достар, мен өзіме керек жердің бәрін үстіп тазарттым. Енді біз бұнда үй соғатын боламыз. Ол үшін маған қоңыр ағаш керек болады. Мұнда тек қайың ағаштар. Мен қоңыр ағаш іздейтін боламын. Мен өзіме жақсы ұнайтын үйді соғамын. Аллама жүр екен. Сонымен қатар, достар, мен ол үйді бір ютуберден іздедім. Қарадым, сон үйрен қазір салатын боламын выживаниеда. Ол қатты қиында емес, қатты оңайда емес, бір қалыпты жақсы. Қазір мен онда осында ағаштар алып болған соң сіздерге көрсететін боламын. Және де мен осындай өзіме бамбуктар алып алайын. Так. Бұлардан бізге блок жасауға болады, түрлі нәрселер жасауға болады, достар. Бұл 20-ші версия. Бұда көп нәрсе шыққан бета версия, бірақ сондықтан бактар қатады, сондай болуы. Еба, мен ар жақта арбуз көрдім. Так. Менің қарным өте аш, сондықтан маған қарбыз керек болады. Менде бір шама қарбыз бар. Енді біз осылармен азықтанатын боламыз. Жеп алайық. Так, онда мен тағы біраз ағаш жинайын, соған кейін сіздерге қайта көрсететін боламын. Так, достар, мұнда қарбыз өте көп екен. Менде уже бір стак қарбыз жиналып қалды. Және балтам да сынды. Бірақ менде екінші балта бар. Мәссаған, мұнда қарбыз деген көп қой. База жоқ. Онда бұлардың бәрін жинап алайық. Бұл дейтімізге жақсы, қарбыздың көптігі. Біздің қарнымыз ашпайды, және де біз қарнымыз тоқ жүреді. Оның үстіне мұнда папугайлар да жүр екен. Дайықтай өлтіреміз. Тек қана қауырсын түсті. Мұнда сонымен қатар мысық па, несат, сондайлар да жүр екен. Так. Қарбыз қалып кетіпті. О, мұнда панда жүр. Панда. Так, пандаға бамбук беріп көреміз. Так. Бетіне қарап тұрың. Ұрсақ ұрама екенбіз. База жоқ, база жоқ. Так. Мұнда бір шама заттар бар екен. Давайте мұны ағаштан да алып көреміз. Джунгли ғой. Бамбукты джунгли. Так, осы ағашты алайық та үйімізге қайтайық.
Так. Сонымен қатар менде 53 қоңыр ағаш дейді ғой, жаңағы қайың ағаш. Қайың емес, керек жиналып қапты. Так, ар жағын біз уже сындыра алмаймыз. Аяқтарын бәрін жинап алайық. Олай болса, мен қазір сіздерге үйге жеткенде көрсететін боламын. И міне достар, мен өзім үйіме келіп қалдым. Міне, енді осында біз үйімізді бастайтын боламыз. Ең бірінші бізге бүйту керек. Так, мыналардың бәрін жинап алайық. Мұнда 2 қой жүр екен. Так, бұлардың бәрі бізге керек болады алдағы уақытта. Так, біз үйімізді былай соғамыз. Так, былайынан 5. Бәтіна чит алып тұсақ, чит. 1, 2, 3, 4, 5. Так, енді былайынан 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Міне, енді бұлайнан 10, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Так, енді бұлайнан 1, 2, 3, 4, 5. И енді осылайнан. Так, осылайнан істейсіздер да, мынамен бірдей қыласыздар. Содан кейін өзіміздің осындай дубовый доскимен осылайнан қоямыз. Қазір мен ұйықтап болайын. Түн болып кетті. Қазір монстрлар бізге маза бермейді. Ұйықтап алайын жақсылап. Так. Енді біз осылайнан бұлардың бәрін осылайнан істейтін боламыз. Ең бірінші біз полын істеп алайық. Міне бізге айтқанымдай бір зомби келіп тиісіп жатыр. Ох. Давай, мен қазір полын бәрін қабырғасын біткен сіздерге көрсететін боламын. И және достар, көріп тұрғандарыңыздай мен бағанағы қоңыр ағаштан ақ ағашқа ауыстырдым. Біз қазір үйдің екінші қабатын істеп жатырмыз. Менің ойымша бұл бөлімде біз бұл үйді бітіре алмайтын сияқтымыз. Қазір мен осылай соға берейін. Так, мына жақта бізде екінші этаж болады. Ал мына жақта қазір жауып қоямыз. Так, ол үшін бізге верстактан қарайық бар. Так, верстактан бізге осындай ағаштар керек болады. Плита из дуба деген плиталар керек болады. Көбін жасап алайық. Так. Ана бізде 2 стак 46 штук дубовой плита бар. Қазір бізге грязьдер керек болады. Так. Біз бұны осылай жабатын боламыз. Так. Осылай бәр шетін жауып боламыз, достар. Бұның бәріне бір талай уақыт кетеді. Сіздерге монтаж арқылы кішкене болып көрініп жатыр ғой. Бірақ бір шама уақыт кетіп жатыр мұның соғылуына. Тым қиын болып жатыр. Так, мына сындырайық.
бір шама уақыт кетті осының бәрін соғуға. Қазір мен сіздерге монтажбен көрсететін боламын. И және де достар, мен наконец аяқтадым. Так, енді келесі бөлімде біз екінші қабатын істейтін боламыз. Әзірге мұнда біз есік қойып қояйық. Так, мұнда менде есік бар. Так, сол есікті қояйық та осы видеомызды аяқтайық. Міне, кейін мына жерге осындай соғатын боламыз кейін. Ал олай болса, сау болыңыздар.